Kızılorda'da alayak tırgının adına 5 milyon 600 milyon tenge köleminde online nesiye rəsimdegen. Al Karagandıda 18 tonna balıkta zansız tasmaldağandar ustaldı. Elde bolğan osı jene özge de oqıs oqiğalar tizbegi kelesi toptamada. Karagandıda balıkta ırı gölümde zansız tasmaldağın adam ustaldı. Polisiyeler jük kölügün kalağa kreberiste toktatkan. Tek seru kezinde işindegi 18 tonna balık bolıp şıktı. Jürgüzüşü jükte balkaştağı kasıp orındardın birinen tiyip, Aktöbe'ye jetkizbek bolgan. Alayda eşkanday ruhsat kujattarı bolmay, üstünen kılmıstık ıs kozgaldı. Tergeu bastaldı. Kızılordada alayak tırgının atına 5 milyon 600 000 tenge köleminde online nesiye rəsimdegen. Küdükte onun senimine girip, akşasını yelenbek bolgan. Bırak onun jımız hareketi jüzege aspadı. İske polisiyeler girisip, 49 jastağı adam dustadı. Tergeu amaldarı jürüp jatır. Түркістан облысының тұрғыны синтетикалық есірткімен ұсталды. Ол есірткіні аяқ киіміне жасырған. Тексеру кезінде одан 2 граммға жуық мефедрон тәркіленді. Күдікті адам Шымкент-Самара бағытындағы автожолда қолға түсті. Қазір тергеу жүріп жатыр. Риттерде есігі құлыптанып қалған пәтерден бір жастағы сәби құтқарылды. Нәрестенің анасы төменгі қабатқа түсіп қайтып келгенше, бала есікті жауып қамалып қалған. Оқиға орнына құтқарушылар шақыртылып, есікті ашты. Абырой болғанда бүлдіршін дін аман. Айта кету керек, Шығыс Қазақстанда жыл басынан бері дәл осындай жағдайдан 50 бала құтқарылды. Жамбыл облысында ағаштарды заңсыз кескендер ұсталды. Жасыл желектерде жергілікті кәсіпорын қызметкерлерінің бірі отаған болып шықты. Олар су арнасын салу мақсатында рұқсатсыз кескен. Келген шығын көлемі шамамен 2,5 миллион теңге болды. Тергеу жүріп жатыр.